Нөмірі 27 мәртебе жалпы орта білім беретін мектебінің 8 ә сынып оқушысы Төлеген Назерке. Жетекшім Рысбекова Рано Усеровна. Әбіш Кекілбаевтың «Тағдырдан қайта-қайта жесем таяқ» шығармасы. Тағдырдан қайта-қайта жесем таяқ, көрермін талайынан некен саяқ. Оңаша оқшау кетіп, ой толғаймын, құлаққа кірмесін деп бөтен қаят. Көптің ауызы қияңқы, пейілі оғаш, жолап кетсең былғайтын күйелі ағаш. Саяқ кетсем сайтандар сайраңдаған, үйірмен үркітер үйіңе қаш. Үйге безсем, көңіл ит көше кезіп, жүреді неше секем, неше сезік. Үміттің үлбіреген нәзік гүлін күдіктің көк табаны кетеді езіп. Көп жүрген жердің бәрі абыр-сабыр, жоламас айқай-шуға абыр-сабыр. Жолығар әулиеде киесіне, жер жұтса, елден безсе, тапса қабір. Содан ба екен, жаралған жаратқан хақ, жұп жуатпай жап-жалғыз о бастан тақ. Көптеп жүрсең көлгірмек, көлі жұтар, жақ болар жалғыздыққа айла егіз. Шындық тақ, өтірік жұп, айла егіз.